Сәлеметсіздер ме, құрметті ата-аналар? Ата-аналарға кеңес. Тақырыбы отбасындағы ата-ана мен баланың қарым-қатынасы. Отбасылық өмірде ата-ана мен баланың қарым-қатынасы үйлесімді, бақытты, шуақты өмірдің бір бөлігі саналады. Бала табиғатын тани отырып, сәби болмысын түсіну, дамыту, бағдарлау, алға жетелеу ұрпағының болашағына алаңдайтын парасатты ата-ананың игілікті әрекеті. Сондықтан ата-аналар назарына баламен қарым-қатынасын құрудың 12 кеңесін ұсынамыз. Балаға күнделікті айтылуы тиіс 12 сөз. Мен сені жақсы көремін. Кез келген бала үшін өзін біреудің, әсіресе ата-анасының жақсы көретінін сезіну маңызды. Мұнымен қатар ата-ана тарапынан берілетін махаббаттың бала болашағы үшін орны ерекше. Себебі махаббаттың не екенін сезініп, біліп өскен бала ғана өзгелерді осы сезімге бөлейді. Барың үшін бақыттымын. Бала үшін бұл сөзді естігеннен артық бақыт жоқ. Сондықтан осы сөзді балаңызға жиі айтып отыруды ұмытпаңыз. Мен өзіме мақтанамын. Баланы әрбір жетістігі үшін мақтап отыру оны шабыттандыра түседі. Жаңадан игерілген әрбір жаттығу олар үшін үлкен жетістік. Мен сені сағындым. Бала үйде ата-анасымен қарым-қатынасы қандай екеніне қарамастан алыс шақта жүргенде міндетті түрде сағынады. Балаға ата-аналық махаббатпен қатар осы сөздерді жиі айту қажет. Мен өзіммен ақылдасқым келеді. Кейбір баланың белгілі бір салаға бейімділігі ерте жастан көріне бастайды. Мұндайда ата-ана байқампаз болу керек. Бала бойындағы қабілет пен қасиетке тоқтау салмай осы сөзді арқылы баламен жиі кеңескен жөн. Ботам сол. Қыз бала болсын, ұл бала болсын, ата-анасына еркелегісі келеді. Сондықтан осы мағынада әр түрлі қошемет сөздерін айтып, балаңызды жиі құшақтауды ұмытпаңыз. Келші құшақтайын. Баланы құшақтаудың маңызы әлде қайда көп. Біріншіден, бала өзін әрдайым жақсы көретін қорғаны бар екендігін сезінеді. Екіншіден, сәбидің психикалық көңіл-күйі жақсара түседі. Сен осы үйдің ханшайымысың, ханзадасысың. Осы сөзді жиі айту баланы позитивті өмірге жетелейді және өзін ешкімнен кем сезінбей, құрдастары арасында еркін жүруіне мүмкіндік береді. Саған көмегім қажет пе? Баланың кез келген істі өз бетімен жасағаны жақсы. Әйтсе де осы сауал арқылы баланы ересек өмірге де көмек қабылдай білуге үйретіп, қиын сәтте кеңес сұрайтын адамның бар екенін есіне саламыз. Мен саған сенемін. Бұл сөздер баланың жастайынан жауапкершілікті сезініп, жетістіктерге жетуіне жағдай жасайды. Осы сөздерді үнемі қайталап отыруға маңызды. Кез келген сәтте өзіңмен біргемін. Қоғам мен отбасындағы кез келген келеңсіздік балаларға кері әсерін тигізеді. Осындай сәтте балаңыздың жанынан табылып, құшағыңызға басып, кез келген сәтте өзіңмен бірге боламын деп айту өте маңызды. Ақылдым сол. Балаңыздың бойында белгілі бір қасиетінің көбірек болғанын қаласаңыз, назарын соған бағыттаңыз. Оны сол қасиеті үшін мақтап отырыңыз.
назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.